Қазына қаржысынан қағылғаннан бері Қостанай жылқы зауытының жағдайы құлдырап кетті. Қазақ қазанатын жаңғырту жұмыстары қазір тұралап тұр. Ауыл шаруашылығы министрлігіне қарасты кәсіпорын иелігінде кезінде 300-ден астам қылқұйрықты жануар болды. Бүгінде соның 3-тен 1-і ғана қалған. Асыл тұқымды жылқы санын қалай көбейтеміз? Мағауия Қалиевтің материалы. Қостанайдағы қазақ тұлпары жылқы зауытының іргетасы сонау 1880 жылдары қаланған. Мұнда асыл тұқымды жылқы өсіру жұмыстары жүргізілген. Салт жегінде Қостанай тұқымын бекіту туралы Сталиннің қолы қойылған қаулы да бар. 2000 жылдан зауытта спорттық бағыттағы қазақ қазанатын жетілдіру жұмыстары басталды. Іріктеліп, сұрыпталып, ағылшын, араб және жергілікті жылқыны будандастыру арқылы қыл құйрықты тұлпардың жаңа түрі алынды. Негізі Қостанай жылқы күрең қасқа болып келеді осылай. Олар алысқа шыдамды. Ол аяқтары мықты, нелері сіңірлері жуанда болып келеді. Сосын тұяқтары да мықты болып келеді бұлардың. Бұл жүріске де жақсы, алысқа да барады. 10 жыл бұрын жылқы зауытын мемлекет тарапынан қаржыландыру тоқтағаннан бері селекциялық жұмыстың аяғы сұйылып кетті. Кәсіпорын базасында иммуногенетикалық, биотехникалық зертханалар, асыл тұқымды айғырлардың шәуітін мұздатып сақтайтын қондырғылар бар. Осының бәрі бүгінде қаңырап тұр. Мұндағы жұмысшылардың бірнеше айлап жалақы алмауы қалыпты үрдіске айналған. Мен өзім охранник болып істеймін осында. Алында конник болып істедім. 5 ай болды, зарплата алдында алған жоқпыз 5 ай, сосын енді берді сосын зарплата. Енді тағы да задержка зарплата сол. Единственная порода наша, обидно за нее. Отандық бірегей жылқы тұқымын сақтап қалу, ұрпақ алдында парызымыз деп білемін. Жоқтан бар жасап, соған тырысып жатырмыз. Өз күшімізбен жем шөбін дайындап, қора қопсын жамап жасқап алдық. Спорттық бағытта бір жылқының күтім бағымына жылына 1 миллион теңгеден астам қаржы қажет. Мемлекет қолдауынсыз оны іске асыру мүмкін емес. Таяуды өткен ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің форумында мемлекет басшысы Қостанай жылқысы жоғалып кетудің сәл алдында тұрғандығын айтып, оның санын, сапасын арттыруды міндеттеген болатын. Заңға енгізілген өзгерістерге байланысты, енді жылқыны асылдандыру бағытындағы селекция, күтіп бағу шығындары субсидияланатын болады. Ғылым институттар соның нормативін, сосын ана критерий дейді, соның бізге ана ұсыну керек рекомендация ретінде, соның әзірлеу бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Жоспарланып жұмыс атқарылатын не ғой, енді ол ана селекциялық жұмыстар мен Қазақстан бойынша Қостанай тұқымы қанша бар, соны санау жұмыстары кезінде 300 басқа дейін болған дейді ғой, енді соған жақындасақ дұрыс болар еді. Ел президенті сондай ақ үкіметке жылқы шаруашылығы институтын құруды тапсырды. Алдағы 5 жылдың ішінде асыл тұқымды жылқы үлесін 6-7%-ке көбейту жоспарланып отыр. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар.